Мемлекеттік қызметші мемлекеттік биліктің айнасы секілді. Оның ар ожданы биік, әділ, әрі ең бастысы талантты ұйымдастырушы болу керек. Оны халық бағалайды. Мемлекеттік қызметшілердің кәсіби мерекесіне орай біз аса күрделі сала саналатын ауыл шаруашылық басқармасының жұмысымен таныспақпыз. Сәлеметсіз бе? Құрлан Мұратұлы? Құрлан Сағатов жас маман. Басқармаға статист болып келген ол бір жарым жылдың ішінде өзінің білімі мен қабілетінің арқасында бірде бір бөлім жетекшісінің міндетін атқарады. Ол 23 жаста, жауапкершілігі зор. Өңірдің ауыл шаруашылығы өнімдерін өндірушілердің дер кезінде жанар жағармаймен қамтылуы, мемлекеттік субсидия алуы және техникаларын жаңартуы тікелей оның қызметіне байланысты. За год, как я здесь работаю, часто. Осында қызмет еткен бір жыл ішінде мен аудандарға жиі шығамын. Облыстың ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілермен кездесіп, оларға жаңа техниканы алу үшін субсидия қалай бөлінетінін, басқа да мемлекеттік қолдаулар жайлы айтып түсіндіруге тырысамын. Шаруашылықтар жыл сайын 1-2 болсын жаңа комбайн сатып алады. Бұл әрине қуантады. Жалпы мемлекеттік қызметші өзіне үлкен жауапкершілікпен қарап, міндетін мінсіз атқаруы тиіс деп санаймын. Құрлан Сағатовтың арманы асқақ. Мемлекеттік қызмет саласында еңбек етіп, елдің ауыл шаруашылығы әлеуетін көтеруді көздейді. Бұл мақсатта ол білімін жетілдіріп, тәжірибе жинақтауды көздейді. Аграрлы өңір саналатын Ақмола облысы үшін ауыл шаруашылығы саласындағы менеджменттің рөлі зор. Бұл бағытта басқарма жетекшісі Димаш Таласпаевтың еңбегі елеулі. Оның ауыл шаруашылығы саласында қызмет етіп келе жатқанына 30 жылға жуықтады. Бүгінде облыстық басқарманы басқарып отыр. Управление сельского хозяйства, да, работает очень много. Облыстық басқармада бүгінде жас мамандар көптеп еңбек етеді. Оларға тәжірибелі маман тәлімгерлік етеді. Жас мамандарға қойылатын талап зор. Себебі ауыл шаруашылығы үлкен жауапкершілікті қажет етеді. Бір қуантарлығы бізде қызмет ететін мамандардың барлығы өте білімді. Басқарудың, ұйымдастырудың үлкен мектебінен өтуде. Бүгінгі кәсіби мерекемізбен барлық әріптестерімді, мемлекеттік қызмет саласында еңбек ететін барлық қызметкерлерді құттықтаймын. Ең бастысы денсаулық, еңбектеріңе табыс тілеймін. Иә, ауыл шаруашылығы күрделі де қиын салалардың бірі. Бүгінде облыстық басқармада 41 маман еңбек етеді. Өңірдің агроөнеркәсіп саласының дамуы олардың өз міндеттерін мінсіз атқаруына тікелей байланысты. Бибінұр Амырханқызы, Павел Соловьев, Алмас Сәдуақасов, Көкше ақпарат.